Сәлеметсіздер ме? Мен Түркістан жоғары аграрлық колледжінің ауыл шаруашылық механикаландыру кафедрасының оқытушысы Қуандық Темірлан Зұлбұхарұлының. Бүгінгі видео сабағымыздың тақырыбы жер өңдеу машиналары мен құралдарының жіктелуі мен түрлері. Сұрақтары: технологияның маңызы, технологияларды пайдаланатын жағдайлар, топырақты дәстүрлі өңдеу, шағын өңдеу, егін егу машиналары. Технологияның маңызы: топырақты дәстүрлі өңдеу. Барлық процестерді егуден кейін дәстүрлі өңдеуге енгізу нәтижесінде өсімдік қалдықтарының кемінде 10% сақталады. Қоқыс соқаларды жырту процесінде өңделетін жердің қабатымен кемі 135 градус айналдырып, сондай-ақ құлдырап, азайтып, ішінара араластырады. Топырақты шағын өңдеу. Бұл дәстүрлі өңдеуден гөрі аз қарқынды және қатаң жүйе. Топырақ өңдеу процесінің саны азаяды және шығындар азаяды. Өйткені дәстүрлі жүйеге қарағанда біркелкі энергия жұмсалады. Топырақты нөлдік өңдеу. Нөлдік егіспен топырақ егіннен егуге дейін және егістіктен егін жинауға дейін сақталмайды. Топыраққа механикалық әсер тигізбейтін, топыраққа тікелей егістікке дейін азаяды. Тікелей себу үшін қолданылатын сепкіштер өсімдік қалдықтарын кесіп топырақ азайту керек. Келесісі технологиялар кемшіліктері. Топырақты мәдениетті өңдеу. Топырақтың эрозиясы ең үлкен. Ылғал жоғалту. Жіңішке топырақ ылғалды тез сіңіреді және оны тез жоғалтады. Үшінші мәселе ылғалды жоғалту салдарынан егуді шартты мерзімі. Жанармай мен еңбек үлкен шығындар. Топырақты тегістеу арқылы басқа да қосымша операциялар қамтамасыз етеді. Тартылу және өсіру. Топырақты шағын өңдеу. Эрозия қаупі. Топырақтың ылғалдылығын жоғалту мүмкін. Жыртқыш шабындық. Арамшөптер мен өсімдіктер арамшығының мәселелері. Соқпа табаны бар. Технология дамытудың бірінші кезеңде гербицидтерге тәуелділік, топырақтың баяулауы, өсімдік қалдықтарының біркелкі бөлінуі қажеттілігі. Технологиялар пайдаланылатын жағдайлар. Топырақты дәстүрлі өңдеу, топырақты шағын өңдеу, топырақты нөлдік өңдеу. Топырақты дәстүрлі өңдеу дегеніміз тегіс жыртатын соқалар. Егіс алқапқа кез келген шетінен басталып, қабаттар бірнеше жүйені барлық кейінгі нәсілге қойылады. Артықшылығы уақытты қысқартады және алдын ала егу топырақтары сапасын жақсартады. Айналым жасау уақытын қысқарту есебінде 10-15% жоғары өнімділікке ие болу. Кескін элементтерінің орнына сәтсіз арасында уақыт мөлшерін 2 есе көбейтетін жағдайлар саны 2 есе көп. Өндіруші фермалар: Линкен, Германия; Кухен, Франция; Киверленд, Норвегия; Минатовский, Белоруссия; Рейп, Германия. Топырақты дәстүрлі өңдеу. Тегіс жыртатын соқалар. 4 түрлі алдан ала қорғау құрылғыларымен қамтылған. Олар: кесетін болт, автоматты түрде тиеу қауіпсіздігін сақтандырғыш, гидравликалық, артқы тиеу қорғау, рессор түрін алдын ала қорғау. Мұнда сіздерге 4 түрі көрсетілген. Топырақты дәстүрлі өңдеу құрылғысы Линкен фермасы болып табылады. Топырақты өңдеу машиналарын өндіруде басым болып келеді. Аспалы және жартылай аспалы соқалар шығарады. Олар Европа, Опол, Варри Опол, Европа, Евротитан, Варри Титан.
Линкен фермасының соқа артықшылығы максималды өнімділік кезінде жоғары маневрлік мүмкіндікті қамтамасыз етеді. Тар жерлерден тез бұрылуы, топырақ жағдайына байланысты басып шығару ең ыңғайлы өзгертуді қамтамасыз етеді. Алаңдарды жақсы өңдейді, сондай-ақ қоршаулар мен аралдар бойындағы орындар. Предплужниктер тез, оңай және іс жүзінде құрылғысыз орнатады. Орын ауыстыру үлкен жылдамдықты жүзеге асырады. Трактор күш түсірмейді. Жер кезінде жанармайды үнемді болуына себептер болады. Бұл суретте көрсетілген аэродинамик диамант жартылай аспалы айнымалы соқалары 33 сантиметрден 50 сантиметрге дейін әр корпустың 4 сатылы реттеу мүмкіндігі бар. 700 киловатт сыйымдылығы бар тракторларға арналған 5 корпус 9 корпусқа дейін нұсқаулары бар. Механикалық немесе гидравликалық жүктеме қойылғанысымен қамтамасыз етілген. Сондай-ақ онлайн нұсқасында да қолданылады. Жұмыс тереңдігін гидравликалық реттеу, ең төменгі тереңдік тоқтату саусақпен бекітілген. Предплужниктер 5-10 сантиметр топырақ тереңдігінде орнатылуы керек. Үстіне қарағанда 2 сантиметр, 3 сантиметр лемақ сызығы ары болуы керек. Предплужниктер көп мөлшердегі органикалық масса таза сіңіруді қамтамасыз етеді. Жұмыс тереңдігі құлыптауыш шүмегінің көмегімен орнатылады. Тесіктерге арналған тірек барлық биік бірдей. Линкен предплужниктердің барлық түрлерінің башмақтары бірдей. Сондай-ақ барлық соқалар мен қоқыстардың түрлерін ауыстыруға болады. Келесі түрі дискілі пышақ. Дискілі пышақ 7-ден 9 сантиметр тереңдікте жұмыс істейді. Соқаны арналған корпустық пышақ тік жиегінен 2-3 сантиметр жұмыс жүргізуі керек. Пышақтың диск тереңдігі 4 бұрандасы бұрап, кронштейн 2 бұрау арқылы орнатылады. 4 бұрандасын нығайтады. Кронштейннің 2 және төтеп берілетін бірлес кронштейні дөңгелектері бір-біріне дәл сәйкес болуы қажет. Пышақ пен соқа денесінің пышақтық жүзі арасында биіктік тазарту тиісті қысқыш бұрандасын босатқаннан кейін жазық пост 3 бұрауы арқылы орнатылады. Қоқсудың тереңдігін реттеу. Жұмыс тереңдігі бармақтарды ауыстыру арқылы реттеу. Бармақ соңында тоқтатқыш болады. Бармақтарды ауыстырмас бұрын тоқтатқыш алып тастау керек. Тереңдікті реттегеннен соң бармақты салып тоқтатқышты салу қажет. Бұл суретте топырақты өңдеуге жер жыртуға арналған техникалардың сурет көрсетілген. Шағын өңдеуге арналған техникалар. Бұл суретте Самара техникасы көрсетілген. Линкен фермасы. Бұл суретте ККП-4H техникасы көрсетілген. Алдымен 4-5 метр, өңдеу тереңдігі 8-18 сантиметр, жұмыс жылдамдығы 6-9 км/сағат. Өнімділігі 4-4,5 гектар сағат. Массасы 1700 кг. Агрегатталуы мүмкін. Техникалары 150 К. Біріктірілген культиваторы минималды өңдеуге арналған. Бір өтеуде микролифтерді және топырақты азайту, тегістеу операциялары жүргізеді. Өндіруші елі Украина.